Құрметті мәдениет саласының қызметкерлері, мәдениетімізді ұрпақтан-ұрпаққа жеткізуші сіздер. Себебі әр халықтың дүниетанымы, рухани байлығы, тыныс тіршілігі, салт дәстүрлері дәл осы мәдениет деген асыл ұғыммен астасып жатыр. Қай елдің мәдениеті мықты дамыса, ол елдің еңсесі де биік, рухы да жоғары болады. Сондықтан да әр арайлап атқан таңдарыңыз, алаулап батқан күндеріңіз тек жақсылыққа, қуанышқа, махаббатқа толы болғай. Еңбектеріңіз жана бергей, кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Қымбатты мәдениет және өнер қызметкерлері, сіздерді Нұр-Сұлтан қаласы орталықтандырылған кітапханалар жүйесі атынан кәсіби мерекелеріңізбен, мәдениет және өнер қызметкерлері күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Армысыздар, құрметті әріптестер. Бүгінгі мәдениет және өнер күнімен Наз мемлекеттік би театры шын жүректен құттықтайды. Сахна сыртындағы көркемдік қойылымдық құрам қызметкерлерінің жұмыс барысы қызу да қызықты өтеді. Сахнадағы әртістердің киімдерінің таза әрі әдемі болуы, олардың ұтымды реквизиттары болуы және де дыбыспен және жарықпен қамтамасыз етілуі біздің бөлімге байланысты. Олай болса, бүгінгі мәдениет қызметкерлерінің күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қуыршақ театры сіздерді бүгінгі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтайды. Қазақстанда талантты жастар, үлкендер осы өнер саласында өте мықты, дүниежүзінде көбін біледі. Сондықтан осындай жолды ары қарай жалғастыра беруге тілектеспін. Сіздерді бүгінгі 21 мамыр мәдениет қызметкерлер күнімен музыкалық жас көрермен театр атынан шын жүректен құттықтаймын. Мәдениет және өнер саласының қызметкерлері, сіздерді мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Қазақ руханиятына жасаған еңбектеріңіз еленіп, әрқашанда шығармашылық табыста болыңыздар. Мен жалпы өнер адамдарын өте жақсы көремін, сыйлаймын, құрметтеймін. Барша қазақ еліне, өнер майталмандарына атақты, барлықтарыңызға амандық, денсаулық, бақыт, байлық, бақ береке тілеймін. Өнерлеріңіз өрге жүзсін, қанаттарыңыз талмай самғай беріңіздер. Қазақ елін, халқын өнерлеріңізбен тәнті етіп паш ете беріңіздер.